Бұл болмайды деген, немесе тыйым салу белгілі бір жауапкершілікті шектейтін сияқты. Біз отбасы институтын дамытуға атсалысуымыз керек. Балаларды біз шын мәнінде басып тәрбиелеп жатырмыз, көптеген шектеу қойып қорқытып жатырмыз. Әр бала қауіпсіз ортада бақытты болуы тиіс. Жаңагүл Тұрманова, әлеуметтік ғылымдар магистры. Айсұлу Купеева, түркітану мамандығы бойынша философия докторы. Ғазизат Имақова, саяси ғылымдар докторы, профессор. Жанар Тайжанова, экономика мамандығы бойынша философия докторы. Балалардың қауіпсіздік мәселесі қашанда өзекті. Бала өмірінің қауіпсіздігіне қатысты не білуіміз маңызды? Бүгін осы тақырыпта жан-жақты талқылаймыз. Бұл бөлім ток-шоу армысыздар. Көп жағдайда балалардың, біз қазір мен нақты маман ретінде айтатын, өмір сүру инстинктінің төмендеуі. Яғни тіршілік үшін күрес деп айтамыз ғой жалпы. Тіршілік үшін күрес, біз ата-анаға, қоғамдық органдар барлығымыз таласып, соның барлығын барынша жақсартуға тырысамыз да, а баланың бойындағы өмірге деген құлшынысын, өмірге деген талаптануы, бейімделуі бізге өте маңызды ғой. Сондықтан да, мысалы, егер девиантты мінез құлықты осы жерде ашып айта кетейін, бұл жаңадан іс-әрекетінде бұзақылыққа бара жатқан балалар. Егер ол бұзақылығын біз көрмей, өзің бойындағы қабілеттерін, немесе қасиеттерін тежеп, немесе оныған қарсы белгілі бір өзіндегі жұмыс жүргізілмесе, ата-ана тарапынан, қоғам тарапынан болса да, ол делинквентті мінез құлыққа ұласады. Ол дегеніміз не? Ол қылмысқа барушылық деген сөз. Оған қоса, мынау баланың жаңағыдай санасына да, қазіргі таңда жаңағы сырттан келетін неше түрлі қауіп-қатерлерден басқа, ақпараттың жаңағы легінің ауқымы да өте кең. Мына ата-ана қадағалай алмай отыр ғой. Қазіргі мынау көптеген әлеуметтік желілерде отырады жас балдар, жасөспірімдер. Міне соны ата-ананың өзі кейде баласының бойындағы ауытқушылықтарды байқамай қалып, ушыққан сәтте мамандарға жүгініп жататын кездер бұл. Біздің ғана қазіргі ұлттық тәрбиенің ғана кемшілік тұсы емес деп ойлаймын. Себебі дәп қазіргі кезде егер әлемдік мына жастар арасындағы, балалар арасындағы тәрбиені зерттеулерге қарайтын болса, онда бұнда геогенистік көзқарас балалардың арасындағы. Бұл дегеніңіз өзіне ләззат алу, өзінің қазіргі талабын қанағаттандыру. Міне дәп қазіргі, мысалы ата-анада тура осыған беріліп жатыр, олар да телефон қарап отыратын болса үйде отбасында, бала да телефон қарап отырады. Былайынша айтқан кезде әлеуметтік желі немесе белгілі бір каналдар қазіргі отбасының тұрақты мүшесіне айналып келе жатыр. Дұрыс айтасыз, Азият ханым. Енді қазіргі уақытта біз мынау қауіпсіз орта дейміз, балалар қауіпсіздігі дейміз, экранға назар аударайық, бізде мынадай сюжет бар. Қызыл жаңада тоқтау керек. Басқа алыс жерге жүруге болмайды. Теңіз суге алысқа баруға болмайды. Тіпті далаға шығуға болмайды. Телефонды көп көруге болмайды. Өрт қосуға болмайды, газды қосуға болмайды. Ата-анасыз ешқайда баруға болмайды. Бүтін адамдармен сөйлесуге болмайды. Өрт болған кезінде 101-ге звондау керек. Ванаға кіріп, матаны сулап алып, мұрынмен ауызға қойып, тағы да бір матаны қойып алып, ванының астына қою керек. Ұшақпен ойнауға болмайды, инемен. Өрт шықса, қашу керек үйден. Лифтқа отырмау керек, лифтта тоқта қаласын. Мені үйрету жүзуге. Күш жинау керек, мықты болу керек. Әкені қорғау керек. Ол көздеріне зиян. Мамаларым, ата-аналарым маған көп ұстауға телефонды бермейді. Мен мектепке келгенде өз достарына айтамын, көп телефонда отырмаңдар, ол көздеріне зиян. Баланың қауіпсіздігі деген, мен ойымша, баланың өзін емін еркін ұстауы және ортада сенімді және қауіпсіз сезінуі. Бізге қазіргі кезде мектепте және мектептен тыс үйде бізге баланың қауіпсіздігі туралы айтып жатады мұғалімдер, ата-анамыз.
осы орайда менде бір сұрақ туындап отыр, жаңа Гүл ханым психолог маман ретінде осы болмайды, болмайды дей арқылы біз мына балалардың тұлға болып қалыптасуына кері әсер тигізбейді ме? Өз бетінше жеке өмір сүру деген сияқты. Дұрыс айтасыздар әріптестер. Бұл болмайды деген немесе тыйым салу белгілі бір жауапкершілікті шектейтін сияқты. Ана бола жаңа сюжетте көргенімізде балалар барлығын өзінің шектен тыс жауапкершілікті мойнына ала беру, анау да болмайды, мынау да болмайды, ол тұлғалық дамуына тежеушілік. Оның не үшін болмайтындығын, немесе қандай әсер қалдыратындығы туралы жалпы балаларда ақпарат болмайда қалуы мүмкін. Сол себептен көрермендерге де айтарым, осында студияда отырған қонақтарға да айтарым, балаға болмайды деген сөздің алдында не себепте екенін, оның салдары не болатындығынан бастап барып, сосын барып болмайтындығын айтқан дұрыс деймін. Бүгінгі тақырыбымыз балаларға арналғандықтан студиямызға арнайы келген кішкентай қонағымызды шақырып, әңгімеге тартсақ дейміз. Қалай қарайсыздар? Мен «Бақытты баламын» шығармасының авторы Амина Әділбекті қарсы алайық. Қош келдің, Амина. Эфирімізге. Қалай? Өте қуаныштымын бүгінгі эфирге сен келгеніңе. Біз бүгін мына студияда балалардың қауіпсіздігі туралы әңгіме айтып отырмыз. Біздің балаларымыз біздің болашағымыз ғой. Сондықтан біз олардың қауіпсіздігі үшін өте жауаптымыз. Сен өзіңді қай жерде қауіпсіз деп санайсың? Үйде, мектепте, балабақшалар. Құрбы құрдастарың арасында, иә? Yeah. Сондықтан біз бүгінгі студияда экран ар жағында отырған балаларға түсіндіруіміз керек. Қандай біздің кішкентай балаларымыздың бойындағы қабілеттер қауіпті әрекеттерге алып барады? Қандай әрекеттері, қандай қасиеттері оны қауіпсіз ретінде қорғай алады? Және нені білуіміз керектігі туралы біз Амина екеуміз қазір сіздерге түсіндіріп берейік. Амина, қазір мен саған қауіпті жағдайларға қатысты бір-екі қасиеттерді ұсынамын. Сіз егер иә сонымен келісемін десеңіз, әрине оны біз сол ситуацияға жабыстыратын боламыз. Келістік қой. Мысалы, мындағы әрине оқып өзің дауыстап айта ғой, құрбы құрдастарың еститіндей болсын. Қандай қасиет жазылған адам бойында? Білместік, жалтақтау, зейінсіздік. Ол бізді қауіпті әрекетке алып бара ма, әлде қорғай ма? Қауіпті әрекетке апарады. Апарады екен. Өте дұрыс, рахмет. Келесіде онда біз мына ситуацияны жанына апарып қояды екенбіз. Ал мынаны байқап көрейікші. Мында не деп жазыпты? Денсаулықты үнемі күту, яғни денсаулыққа зиянды заттарды білу. Ол бізді жақсы іс-әрекетке, яғни қауіпсіз етеді екен. Мысалы мына қасиеттерімізге келейікші. Мында не депті? Ата-ананың ақыл кеңестеріне құлақ асу, түйіне рухани бай болу, яғни даналық сөздерді білу. Рухани бай болу дегенді қалай түсінесің? Ол бақытты болу, мейірімді. Әрине, мейірімділік те біздің бойымыздан табылу керек. Сонда? Жақсылық. Әрине, жақсылықты үнемі орындай жүр. Өте жақсы. Аминаның айтқан сөздеріне құлақ асатын болсақ, әр бала өзінің қауіпсіздігіне де жауапты екенін түсінеміз, иә? Көп жағдайда қауіпті келтіретін қауіпті жағдайларды кімдер түсіндіреді сіздерде мектепте? Мұғалім. Мұғалімдер түсіндіреді. Сосын? Ата-ана. Ата-ана ылғида айтып жатады. Әпкелер. Иә, үлкен әпкелеріміз, ағаларымыз екен, иә? Біздің Амина өте ақылды, өте тапқыр, өте батыл. Сондықтан да біз Аминаға алғысымызды білдіреміз. Бүгін эфирге келіп, біздің тақырыбымызға өзінің ойын пікірін білдірген үшін алғыс білдіреміз. Рахмет саған, Амина. Иә, міне көрдіңіздер ғой, әріптестер. Әр бала өзінің бойындағы жақсы қасиеттер мен жаман қасиеттерін егер ажырата алатын болса, олай әрдайым да өзін қауіпсіз сезінеді. Қалай ойлайсыздар? Иә, әрине, бұл сөзіміздің басында айтып өттік қой. Бұл жерде ата-ананың атқарар рөлі жоғары сияқты, басым сияқты. Баланың тұлға болып қалыптасуында, баланың бойында бір қандай да бір жақсы қасиеттерді қалыптастыруда, жаман мен жақсыны ажырата білуде. Сондықтан да біз отбасы институтын дамытуға атсалысуымыз керек. Бұл орайда мына қазіргі құндылықтарды қалыптастыруда, бұл орайда қазір біздің мынау министрлікте
бала қауіпсіздігі комитетінде түрлі жаңағы ата-аналарға конференциялар ұйымдастырылып жатыр екен. Бастамасы жақсы, яғни және де тек баламен ғана жұмыс деп қоймай, жаңа Гүл ханым, ата-аналармен де тренингтер өткізіп тұрғаны дұрыс деп ойлаймын. Яғни ата-ана мынандай сөз бар ғой, баланы тәрбиелеме, өзіңді тәрбиеле, яғни бала саған қарап өседі. Иә, дұрыс айтасыз, Айсұлу ханым. Бірақ тағы бір ескеретін нәрсе, балаға мына ата-аналар шектен тыс қорқыныш сезімін алға қоя беретін болса, ол балаға да қауіпті сезіндіреді. Бала өзінен өзі тартыншақтап бастайды, өз-өзіне сенімсіздігі. Мен қаншамалықты батырмын деген сұрақтың өзіне күдікпен қарайтын болып қалады. Сондықтан құрметті ата-аналар, ұстаздар әрдайым балаға қауіпсіздік жолдарын ескерткен кезде оларға қауіпті деген болмайды, немесе одан аулақ жүр деген нәрседен көрі негізгі себеп салдарына көрсетіп, себеп салдарына көбірек мән берді. Себеп салдарын естіген бала өзінің тұлғалық ақылдылығымен көп жағдайда дұрыс, ненің дұрыс емес екенін өзі ажырата алады. Балалар құқығы жөніндегі барлық күрделі шешімі табылмаған мәселелердің барлығын түгеліменен тек қана отбасыға ғана артып қоймай, дәп қазіргі кезде қоғамның басқа құрылымдары, балалар бақшасы, мектептер және де басқа балалар тәрбиелейтін ұйымдар, олар да өте жоғарғы дәрежедегі жауапкершілігін сезінуі тиісті. Біз қазір Қазақстанда істелініп жатқан жұмыспен танысу үшін ортамызға білім және ғылым министрлігінің балалар құқығын қорғау комитетінің өкілі Ержан Сапарұлы мырзаны шақырып тыңдасақ сіздердің пікірлеріңіз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз, қош келдіңіз. Қош келдіңіз ортамызға. Балаларды біз шын мәнінде басып тәрбиелеп жатырмыз, көптеген шектеу қойып қорқытып жатырмыз деген сәрізді мәселелердің барлығының басын ашып, әртүрлі салаларда қауіпсіздік туралы айтып отырмыз. Енді біз сізден қазір білгіміз келіп отыр, мемлекет тарапынан балалар құқығын қорғау бойынша қандай іс-шаралар іске асырылып жатыр, және олардың шын мәнінде қазіргі шынайылықпен қалай жанасады, бізге ол шын мәнінде пайдалы ма, қандай біздің жоспарымыз бар, осы туралы біз кешенді бір өте жақсы жан-жақты айтып берсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Бүгін енді жалпы балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жалғыз ата-аналардың емес, жалғыз мысалы мемлекеттік органдардың жауапкершілігі емес. Бұл барлығымыз жұмыла кетіп кіріскеніміз дұрыс. Сол себептен мемлекет тарапынан бүгінгі күнде біраз іс-шаралар атқарылып жатыр. Енді көп жағдайда мысалы балалар үйден бөлек бұл білім беру мекемелерінде болғандықтан мемлекеттің басты саясаты бұл әлеуметтік саясаттың бірі деуге болады, бұл балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Сол себептен енді қазіргі кезеңде балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде мысалы бір мысал ретінде қазір жылдан жылға жағы мектеп, балабақша бақылау бейнекамералармен жабдықталып жатыр. Бүгінгі көрсеткіш еліміздің 77 пайызы, мекемелердің 77 пайызы қамтамасыз етілген. Бұл жұмыс... Ержан Мырза, кешіріңіз, сөзіңізді бөлсем. Осы тұрғыда бұл балалардың құқығын шектеу емес па? Олардың барлық іс қимылдарды көрмен еркіндігіне сау емес па? Жоқ, әлемдік стандарттар не дейді? Әлемдегі стандарт, енді біз жаңағы осындай шешім қабылдаған кезде біз барлық зерттеу сараптама жүргіземіз, халықаралық тәжірибені зерделейміз. Сол кезде ең бір тиімді әдістердің бірі бұл жаңағы бейне бақылау камера. Сенімділікті арту үшін. Енді бұл балалардың жаңағы мүддесіне әсерін тигізеді деп ойламаймын, себебі бұл біріншіден балалардың қауіпсіздігі үшін жасалып жатқан шара. Яғни бақылауға бірден бір жол ғой енді. Бұдан басқа айтатын болсақ, мына былтыр біз жылдың аяғында осы балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған іс-қимыл шаралар қабылданды. Бұл білім және ғылым министрлігі тарапынан және басқа да мүдделі мемлекеттік орган, ол ішкі істер министрлігі, жергілікті атқарушы әкімдіктермен бірлесіп осы сол іс-шарада көптеген осылардың балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Соңғы іс-шараларыңыз осы ата-аналарға арналған
конференцияларды. Мен атана ретінде бір-екі осы конференцияда болдым. Бір байқаған өте жақсы ақпараттық сипаттағы сіздердің ұсынған материалдарыңыз өте ауқымды болды. Тағы бір ескеретін жағдай, ол тек жалпы түсіндіру форматында өтті. Былай айтқанда, ата-аналардың арасындағы бір-екі мінбеге шығып сөйлегендер болмаса, тікелей әрбір ата-анаға толыққанды жеткіліксіз болдау деп қалдым. Мысалы, мен өзім соның ішінде болған кезде байқағаным, өте фактілер жағы алдын алу шараларына байланысты, сосын қауіпті жағдайға түскеннен кейінгі процесте не болатындығы туралы. А бірақ қайта ата-ананың айтатын ойы өзінде қалып қалған сияқты. Яғни іс-шараға ата-аналарды тарту. Сіздерде осы тұрғыдан бар ма? Өздеріңіз қалай шешесіз? Байланыс жүйесі бар ма осы тұрғыдан? Бала қауіпсіздігі бойынша. Бүгін енді әрбір білім беру мекемелерінде қамқоршылық кеңес құрылған. Сол кезде оны ол қамқоршылық кеңес дегеніміз, оны реттейтін жағы қағидасы бар, ережесі бар. Сол ережеде бір жаңа норма ретінде жаңа балалардың қауіпсіздігі мәселесі қарастырылған. Яғни осы қамқоршылық кеңестер, ата-аналар кеңесі бар, тағы да басқа кеңестер бар. Бұл жалғыз шара емес. Енді әрбір 90 сайын республика тарапынан ақпараттық науқандар өткізіледі. Бұл конференциялар, ата-аналар конференциялары, тренингтер. Ол тренингке мысалы білім ошақтарында көптеген неше түрлі алдын алу мақсатында шараларды өткізіп жатсыздар, иә? Мектептер жауапты дейміз, оқу орындары дейміз. Ал жалпы соңғы кездері осы алдын алу мақсатында өткізілген шарттардың нәтижесі қандай? Жалпы статистикаға сүйенетін болсақ, балалардың қатысуымен жаңа балалардың қатысқан неше түрлі шаралары тағы да азайды. Әркесте осы сұрақты, иә, балалар арасында. Осы сұрақты шешердің алдында мысалы Ержан Сапарұлына мында көрермендерден қоятын бір-екі сұрақтар бар екен. Осы біздің сұрағымызға қосымша ары қарай пікірімізді жалғастырушы. Мектепке дейінгі қауіпсіздікке қатысты мында ата-ана отыр. Дария Дәулетқызы, үш баланың анасы. Өз пікіріңізді айтсаңыз. Саламатсыздар ма, құрметті студия, Ержан мырза, қош келдіңіздер. Әрине, қазақта сөз бар, ел боламын десем бесігіңді түзе. Сондықтан бірінші кезекте біз осы кішкентай мектеп жасына дейін балаларға барынша тәрбие беруіміз керек. Алайда американдық зерттеушілерге сүйенетін болсақ, баланың 7 жасқа дейін алған тәрбиесінің 70% мектеп табалдырығын аттағаннан бастап сейіліп кетеді. Яғни бүгінгі таңда біз балаларымызды мектепке беретін кезде толығымен қауіпсіз деп есептемеймін. Сөйткені соңғы оңтүстік Қазақстанда орын алған жайттар және басқа да жайттар қазіргі кезде ата-ана ретінде маған кішкене күдік туғызады. Осы мәселеге байланысты. Және де сіздерде жұмыс істейтін, сіз жаңа айтып кетуді ұмытқан шығарсыз, сіздерде сенім телефоны бар. Балалардың қауіпсіздігіне арналған өте жақсы ойлап табылған нәрсе, ол да жаңағы әлемдік стандарттарға сәйкес нәрсе болып табылады. Ата-аналарға кеңесім, балаларда егер кішкене отбасы жағдайында немесе психологиялық ауытқулар болған жағдайда сол нөмірге хабарлассаңыздар, сіздерге операторлар толығымен керекті ақпаратты беріп барынша кеңесін айтады. Мен түсінемін, әрине, барлығымыз жұмыстамыз. Қазір заман талабына сай ешкімді айыптамайды. Анасы жұмыс істейді екен, әкесі жұмыс істейді екен. Бірақ жұмыс уақытымызды тиімді пайдаланып, 6-дан бастап балаларымызды кешкі сағат 10-ға дейін махаббатымен бөлінсек, ешқандай қауіпсіздік мәселесі туындамайды деген ойдамын. Яғни отбасында басталады. Әрине, махаббат беру арқылы біз сыртқы факторларға қарсы тұра алатын иммунитет қалыптастыруымыз керек деп тұр ғой. Қазіргі кезде мынаны айтып кетсек болады екен. Және де мен көрермендерге өзімнің сауалымды осы тұрғыда қойып кеткім келіп тұр. Ол Ержан мырзаға да бағытталатын сауал ма деп ойлаймын. Дәп қазіргі кезде өркениет индустрияландыруына байланысты отбасы институты дағдарысқа ұшырап тұр. Шыныңызды айтатын болсақ. Шыныңызды айтатын болсақ, дәп қазіргі кезде мысалы кешегі күні ғана айтты, мына мәдениет министрі айтты, біз өзіміздің наурызымызда балалар каникулға шығады, демалады. Сондықтан олардың жайында
ата-аналар болу үшін осы тұрғыдан бізде каникул ойлап тапсақ болар еді деген бір тілек айтып қалды ата-аналарға. Осыны сіздер қолдайсыздар ма, жоқ әлде қарсысыздар ма? Егер қолдайтын болсаңыздар, қол шапалақтап ықылас білдіріңіздер, шын мәнінде қолдайсыздар ма, жоқ қолдамайсыздар ма? Баламен бірге, баламен бәріміз демалғымыз келеді. Әрине, әрине. Қазіргі кездегі шын мәнінде мына балалар арасындағы деструктивті мінез құлық немесе шын мәніндегі ары қарай осы бағыттағы социалдық мінез құлық бұның барлығы да түгеліменен шын мәнінде тек қана отбасы институтының дағдарысынан ғана емес, соныменен қатар сыртқы шарттардың, әсіресе заманауи шарттардың әлемдік дәрежедегі мына ашық кеңістіктің біздің елге әкеліп жатқан әсері деп есептейміз. Және де ең бастысы, біз қазір ұлттық тұрғыдағы құндылықтарға бағыттап тәрбиелеу, тәрбие бесігін әлі де дұрыстап қалыптастыра алған жоқпыз ба деп ойлаймыз. Мына айтылған пікірге қарап қарайтын болсақ, онда ғалымдардың арасындағы шын мәнінде біз әрбір мемлекет ұлт болам десе бесігін түзейді, өзінің құндылықтарына қарап бағыттайды, ұлттық тәрбие мен ұлттық алғашқы білім беру жүйесін соған қарап бағыттайды. Ал біз болатын болсақ, әлі де сол әлемдік дәрежедегі ең озық үлгілерді қабылдаумен ғана, соған ғана бас иіп, иә, соны ғана барынша алып, соны мойындаумен ғана жүрміз ба деген күмән әлі де біздің көкейімізде тұрған. Осы бағытта тағы да біз пікір таластырып көрсек, көрермендер, себебі шын мәнінде бұл барлығымыздың да көкейімізде тұрған күмән болып тұр дәп қазіргі кезде. Менің ойым, келешектегі қазақ балаларының денсаулығы, 7 жасар, 5 жасар, 6 жасар, 9 жасар балалардың асанқысын құртып жатсыздар. Асанқы деген бұл асанқы ғана емес, бұл бүкіл нерв жүйелері. Егер олардың асанқылары сол рюкзакты көтерем деп қисайтатын болса, сіздердің мынау айтқан 10 қауіпсіздіктің біреуі де керек жоқ. Енді қараңыздар, қазір бүкіл адам баласы ауруға немен шалдығып жатыр? Ас арқылы шалдығып жатыр. Енді қазір мектептегі бүкіл балалардың асы өте қауіпті ауруларға апаратын астар. Мысал үшін айтайық, Англияда осыған назар аударту үшін белгілі жаңағы үлкен бір аспазшы жігіт бар, сол алдыда бүкіл балалардың қол аяғы жоқ инвалид балаларды жинап, бүкіл Англияның ата-аналарымен білім министрлігін және жаңағы қоғамды соған назар аударды. Өте жақсы. Ата-ананың уайым қайғысы өте түсінікті. Бұл туралы өте көп айтылып жатыр, және де бұл туралы қазір міне түзетулер де басталды мінекей. Өйткені баланың шын мәнінде өте төмен болуын, тіпті үйге тапсырма бермеу туралы да көтеріліп жатыр. Ол да өздеріңіздің білім және ғылым министрлігі тарапынан көтеріліп жатыр. Бірақ сізге өте жаңағы ата-анамен мен бұл жерде келіспей отырмын, себебі шын мәнінде қауіпсіздік тұрғысынан айтқаныңызда басында мен де ойлап қалғам. Ол шын мәнінде шектеу ғой деп. Бірақ соңынан кейін мына статистикалық мәліметтер есіме түсіп отыр. Шын мәнінде оқу орындарында, балалар мекемелерінде орын алып жатқан қауіпсіздік шараларының барлығында ата-ананың сенімі болу керек. Иә? Сондықтан бұл тұрғыдан сіздің шын мәнінде жаңағы камераларға тоқтағаныңызға рахмет. Ал енді мына ата-ананың сұрағына қандай жауап берер едіңіз? Әрине, бұл негізінен денсаулық сақтауға байланысты, бірақ жаңағы баланың жүктемесін сол қауіпсіздік бойынша, жеңілдету бойынша. Денсаулық қауіпсіздігі қозғалып тұр ғой. Психикалық және де денсаулық қауіпсіздігі туралы қозғалып тұр ғой енді. Мәселе сол туралы болды. Сұрағыңызға рахмет. Бұл мәселе негізі бұрыннан белгілі. Министрлік тарапынан қажетті нормалар қабылданды. Әрбір жаңа кітап болсын, әрбір жаңа рюкзактың салмағы болсын, сол бойынша нормалар қабылданған. Бұл нормативті құқықтық тараптан. Бүгінгі таңда министрлік тарапынан жаңағы кітаптарды жеңілдету бойынша жұмыстар атқарылды. Ол не арқылы? Жаңағы сыртқы жұқалату, сыртқы қабығын, иә, кітаптың көлемін кішірейту. Екіншіден жаңағы электрондық құрылғыға аудару. Мысалы, кітаптарды кітап қағаз жүзінде емес, электрондық дискіге аудару сияқты сондай шаралар. Түсінікті, ол оқу процесі, жаңағы білімді өткізу, жоспарлау, ол түсінікті нәрсе. Бірақ бұндағы ата-аналардың жанайқайы
балалардың мектепке барып келе жатқандағы мәселесі ғой, ол ішіндегі сол түсінікті. Яғни ол көп жағдайда кітаптың мұқабасы, форматы, электронды бола ма, жазбаша түрде бола ма, берде баланың мектепке барып келгендегі арасындағы қауіпсіздікте оның жүгінің де ауырлығы. Соны жеңілдетуді айтып отыр ғой бұл кісі. Тіптен ол жолдан өткенде де бізде бағдаршамнан өтетін кезде, бала ауыр жүгімен тез өтіп те кете алмайды. Түйреп те үлгермей қалады. Бұл туралы жан жақты айтылды ма деп ойлаймын. Мұша айта кететін, жаңа бағана енді сұрақ солай қойғаннан кейін видео бейне бақылау камерасынан бастадым. Негізгі жаңағы оқу бағдарламасында балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге көптеген тақырыптар арналған. Ол мысалы жаңағы әрбір пәнде, мысалы биология пәнінде балаға қалай дене жарақатын салмау, немесе жаңағы әртүрлі іс-қимыл жасағанда жүріп тұрыста басқа балаға зиян келтірмеу сияқты. Мысалы химия пәнінде улан қамау мәселесі, сонда әрбір пәннің өзінің қауіпсіздік сақтау компоненттері қарастырылған. Оның үстіне, мысалы, факультативтік сабақ барысында балалардың жаңағы бұрын сабақ болатын өмір қауіпсіздігі негіздері. Осы пән, осы факультатив арқылы жүргізіп жатыр. Мен негізі өзім куә болған, осыдан 3-4 жыл бұрын сынып жетекшісінің жаңағы ережесі қабылданды. Сол кезде біз енгізгеніміз ең біріншіден сынып жетекшісі балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған шара атқару. Яғни сынып сағаты арқылы тағы да әрбір, енді былай қарса, әрбір пәнде өзінің осындай компонент бар. Ержан Сапаров, жаңа сіз сұрағыма жауап бермей кеттіңіз. Соңғы кездері мынау балалардың қатысуымен болып жатқан жайттар қауіпсіздікке қатысты. Қаншама бюджеттен шығынданып, жаңағыдай іс-шараларды қолға алып жатырмыз, иә? Оның нәтижесіне де соңғы кездері бұл жайттардың саны көбеюде ме, азаюда ма? Енді осы жағына қарағанда біз статистикаға сүйенеміз. Мысалы, мынау балалардың арасында құқық бұзушылық санын айтатын болсақ, 17 жыл мен 18 жылға қарағанда 6%-ға төмендеді. Ол статистика бар. Оған не себеп болды екен, мүмкін ашып көрсетерсіз? Иә, ол жаңағы, оның ішінде көптеген профилактикалық шаралар өткізіліп жатыр. Бұл бір. Екіншіден, ата-аналардың енді жаңағы осы бағытта білімін жетілдіру бойынша көптеген шаралар қабылданып жатыр. Осының арқасында мен ойлаймын, жаңағы балалардың жаңағы құқығы мен құрметті көрермендер, өздеріңіз естіп отырсыздар, мінекей шын мәнінде көптеген мемлекет тарапынан өте көп іс-шаралар, кешенді іс-шаралар, жоспарлы іс-шаралар жүзеге асырылып жатыр. Бұл әрине сіздердің қажеттіліктеріңізді әлі де дәл өзінің мөлшерінде қанағаттандыра отырмағандығы, сондықтан мінекей осындай шиеленісті мәселені қоғамның талқылауға қайта-қайта шығарып отырғандығымыз өте мәлім. Мен ата-аналарды да министрліктен келіп отырған өкілді де тыңдап отырып, мен мынадай бір қорытындыға келіп отырмын. Яғни министрлік ата-аналармен және балаларға білім беру мекемелерімен, тәрбие мекемелерімен бірге жұмыс істеу арқылы ғана біз балалардың қауіпсіздігін сақтай аламыз. Біз барлығымыз мына жақ жауапты, не болмаса министрлік немесе ата-ана жауапты деп айта алмаймыз. Бірақ әрине пайыздап алғанда 50-60%-ы ол, тіпті 70%-ы десек те ол ата-ананың жауапкершілігінде. Себебі үйден алған тәрбие, оның бойына сіңірген рухани байлығы оның жаңағы сыртқы факторларға қарсы тұрып өзін тұлға ретінде қалыптастыруда басты рөл атқарады. Сонымен бірге жаңағы ата-аналардың арасында жаңағыдай сөмкесі ауыр немесе тағы да басқа да тұрмыстық жаңағы түсінбеушілік тудырмас үшін министрліктер тарапынан сауалнама жүргізіліп тұрса ата-аналар арасында, сонда кішкене өзгерістер енгізіп барлығы көш, бірақ айтады ғой, көш жүре түзеледі деп. Бұл да иә, кері байланыс болып отыру керек. Қоғамға өте өзекті мәселені қозғап отырмыз. Айтайын дегеніміз, баланың қауіпсіздігі ол жан жақты мәселе, тек бір жақты қарауымызға болмайды. Мен тікелей осы көрермендерге де, әріптестеріме де айтарым, баланың бойындағы мінез құлқындағы ауытқушылық, деструктивті мінез құлық, девиантты деп жатырмыз, суицидтік әрекеттердің барлығы өзінің өмірлік
бағыт-бағдарының ауытқушылығынан деп білеміз. Демек, кішкентай баланы ертере жасынан бастап, өмірге бейімді етіп тәрбиелеу әр қайсымыздың мойнымызда міндетті. Содан кейін бар, біз баланы жауапкершілігін өзіне артуымыз керек біз. Егер біз сол мектепке дейінгі кезең, және бастауыш сынып кезеңде баланың өзіне жүктемені үйетін болсақ, немесе жаңа тағы басқа ата-аналардың мойнына үйетін болсақ, онда біздің іс-әрекетіміз кейінгі жасөспірімдік шақта жасағаннан одан ешқандай да нәтиже шығара алмаймыз. Сондықтан қорытынды ретінде айтарым, әрбір балаңызды ерекше жақсы көріңіз, әр балаңыз ертең жеке-жеке тұлға болып өсетінін ұмытпаңыз. Соған қатар оның қызығушылығымен, ой-пікірімен санаса жүргеніңізде өте абзал деп білемін. Балаларымыз жақсы болсын десек, балаларымызды алдымен бақытты қылайық. Әр бала қауіпсіз ортада бақытты болуы тиіс. Сіздермен бірге болған Білім ток-шоуы келесі жүздескенше, қош сау болыңыздар.